Елорда маңындағы Қараөткел ауылында мәселе жетерлік. Мал жаятын жер жоқ, жарық жайы мәз емес дейді тұрғындар. Бұларды әкімдікке талай айтқанымен нәтиже шықпапты. Сондықтан бізге хабарласып көмек сұрады. Әкімді де шақырып түйткілдерін тағы жеткізді. Тараптарды тілшіміз Әсел Дүкенбаева тыңдады. Астана іргесіндегі ондаған елді мекен Ақмола облысына қарайды. Басқалаға тиіп тұрса да, мұнда көп мәселе шешімін таппаған. Қараөткелдіктерді жол, жарық пен жер мәселесі алаңдатады. Мынау депутаттарға, жоғары шенділерге жердің бәрін сатып жіберген. Меншік иесі қылып. А енді соны жерді бөліп-бөліп, қазір қарапайым халыққа сатып отыр 10 сотықтан. Гектарын енді 10 сотық жеріңіз 4 миллион теңгеден. Ал қарапайым халық тағы да сорлап отыр. Тұрғындардың айтуынша, мұнда бұрынғыда 2000 адам тұрмайды. Халықтың саны жыл санап артып келеді. Алайда оны ескеріп жатқан әкімдік жоқ. Керісінше ауыл әкімі жерді сатып жіберген дейді. Ауыл шаруашылығының жері 1 гектарын 8000-нан сатып алған дейді. 1 гектарын. Ал мен сол жақта тұрған кезде баяғыдан бері 1 гектар емес, 10 сотық жердің ең арзаны 2 миллион сотық жер. Ол жер, сіз айтып отырсыз. Анау сельхоз жер. Жұртты жыл мәселесі де титықтатқан, көшелер ойдым-ойдым шырық тесік, кейбіріне тіпті таста төселмеген. 2023 ақшаның бөлінген, қаражаттың бөлінгеніне қарай. Келесі жыл егер толық бөлінсе, толық бітіріп береді. Бөлінбесе, бөлінгеніне қарай қанша бөлінді, соған дейін. Ауыл тұрғындары ауыл және аудан әкімшілігіне талай рет шағымданған. Ауыл шаруашылығы министрі Қарашөкеевтің де қабылдауында болған. Бірақ жергілікті мәселені жергілікті әкімдік шешеді депті. Ал ауыл әкімі тұрғындар көтерген мәселенің бірде біреуіне нақты жауап бере алмайды. Зираттың қасындағы жаңа мына кісі көзі отырған жерде, ол жерде қазір мен Қазақ телекомның бүкіл красный линиясы өтіп жатыр. Сосын жасыл аймақтың несі бар, насаждениелер бар. Ол бір охранный зона, ол жерге жер беруге жерге келмейді. Аудан әкімінің өкілі сатылып кеткен жер қайтарылады деді. Қалған мәселелер де кезең-кезеңмен шешімін таппақ. Әсел Дүкенбаева, Бауыржан Жолдыбалин, Самат Орынбаев, Астана Таймс.